Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Бүгін біз Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясына келдік. Дәл осы қазақ өнерінің қара шаңырағында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі профессор Рамазан Стамғазы ағамыз ұстаздық қызмет атқарады. Рамазан аға. Алейкум салам. Хош көрдік өзіңізді. Амансыздар ма? Әдетте енді сіз біздің студиямызға қонаққа келетін едіңіз ғой. Бүгін біз сіздің жұмыс орныңызға келіп қалдық аға. Ой, бәрекелді. Онда қане. Сабақтарыңыз қалай өтетінін көрсек деген ниетпенен. Бәрекелді. Қане. Жеке дара дайындалып жатырсыздар ғой. Әрбір студентпен осылай жеке-жеке сабақ өтесіздер ме? Оқу жұмыс бағдарламасындағы үлкен планымыз бар. Жаңағы жоспар. 6 айға бір жылға құрылған, аптасына құрылған, әр сағатқа құрылған дегендей. Сол жеке әндерменден жеке 45 минут, 50 минуттан әр баламен отырамыз. Әннің, мысалы, бір қалған, бір қалық композиторлардың айтқан әнін, мысалы, бізге дейінгі небір майталман әншілердің 4-5-еуі айтуы мүмкін. Сондықтан әр әншінің орындау стильдері, жеткізуі, домбыра қағуы, ән айту техникасы, домбыра тарту техникасы деген нәрселерге көп отырамыз. Сондықтан әр баланы 50 минуттан 45 минуттан қашап шығарамыз. Бүгінгі шәкіртіңізді бізге таныстырып өтсеңіз. Менің шәкіртім 3-ші курста оқиды. Жуасбеков Нұрдәулет дейтін бала. Қандай әнді үйреніп жатыр? Біз енді қазір қалғаны Ақпақайды үйреніп жатырмыз. Енді бұл кәдімгі сүйегі қатқан, диапазондардың бәрі жаттыққан, үлкен сахнаның ән айтуға жететін балаларға ғана берілетін репертуар. Сондықтан Ақпақайды үйреніп жатырмыз қазірге. Енді осы әнді үйрету процесі қалай болатынын біз көрсек. Енді бұғанға дейінгі басқа пәндер бар. Мысалы, әр бір әннің, болмаса бізге дейінгі жеткен әндердің өмір тарихтарын оқытатын үлкен пәндер бар. А біздікі орындаушылардың айту мақамдарымен, мақам саздарымен әуенін үйренді. Сондықтан біз қазір Қайрат Байбосынов ағамыздың орындауындағы Ақпақай деген әнді алып, нотысын қарап, үнтаспасын беріп, бүгін екеулеп сол әнді үйреніп отырмыз. Енді біз басынан бастап көрейік, Ақпақайдың ән шақыруы мынадай. Ән шақыруы. Ары қарай кетеміз. Ақпақайдай дегеннен кейін дем алуың керек. Шаппай жетіген қыз қайда құдашадай сәулем ай көзі күдігін күлген дегендегі ал жабық дыбыс қой, соны шығу үшін көлі ә қой жібер, көлі гені. Жарай ма? Сондықтан бастап көрек, бастап қысын. Ауыз тұрысын. А, Ақпақай. Ақпайда, Ақпақайда, ай, шаппай желге. Қызғайда, ұдашадан үйсәм. Құдашадан емес, қыз қайда құдашадай. Жәрі мағынасын ауыстыруға болмайды, кеттік. Қыз қайда құдашадай үйсәп өлем ай, көз айы күлгенен ай, ақай арман. Жақсы, енді мына жерде ақай деп өтіп шықтың. Енді мына жерде кішкене қалықтатып дауысты ұстауыңа болады. Ақақай арман ай. Әне жерде қалқып тұрып, екпінмен түсіп кетсе, тіпті басқа шесіледі. Кәне айтып тұршы. Ақақай арман.
Бәрекелді. Я, қымбатты көрермен, мінекей Рамазан ағамыздың ұстаздық қызметі осылай жүреді екен, жалпы әнді осылай үйретеді екен ағамыз шәкірттеріне. Шәкіртіңіздің дауысы керемет екен. Өзіңізден кем түспейтін сияқты шәкіртіңіз. Енді ұстаздан шәкірт болу керек қой. Бұл балалардың өзі 4 жылдың ішінде қанжығасына бір 200-300-дей ән байлап шығады. Оны байлап шығатын әншілер сахнаға жарайтын, сахнаның үлкен қамытын киіп, қазақ өнердің үлкен көшін тартуға жарайтын, сүйегі бекіген жас буын әншілер алып шығады. Енді баламыз үлкен қазір байқауларда, сахналарда, үлкен концерттерде осы домбырасын тастамай үйреткен әнімізді айтып шапқылап жүр. Сіздің жолыңызды берсін дейміз. Керемет екен өнеріңіз, өрге баса берсін. Енді Рамазан аға, сіз бір сұхбатыңызда осы қазақтың халық әндерін, дәстүрлі әндерін саф, таза күйінде келесі ұрпаққа жеткізу менің өнер жолындағы басты мақсатым деп айтқан едіңіз. Әншілік, ұстаздық. Қайсының жүгі ауыр? Екеуінің де жолы ауыр. Әнші болу үшін алдымен адам болу керек. Оның кейін әнші деген атқа ие болу үшін үлкен ғасырлық келе жатқан біздің мұраларымыздың үлкен шырақшысы болу керек. Оны жеткізу арқылы халықтың жүрегінен із тауып, жүрегінен ұялап, олардың көңілінен шығып, оны ары қарай жеткізіп, кейін ұрпаққа аманаттап тастауға атсалса, әрине ол енді әншілік дейді. Ал педагогика бұл әр баланы табиғатын алыстан тану, оның табиғатында қандай жаңағы дауысты әнші болуы мүмкін, оңай жоқ бұл жерде. Екеуін ұштастыру керек, екеуінен де мысалы жақсы түсінген, жақсы білген, мысалы шәкірттеріміз осы шаңырақтан ұшып, үлкен сахнадан кәдімгі біздің көкшемізді басып, қатарымызда сапқа тұрып, халықтық аманатты алдыға тартса, ұстаздың еңбегінің ақталған деп ойлаймыз. Шәкірттеріңіз үкілі үмітіңізді ақтасын, өзіңізден асып түсетін мықты әнші болсын дейміз. Енді бүгінгі сабағыңыз аяқталса, Рамазан аға ары қарай сұхбатымызды шай ішіп отырып жалғастырсақ бола ма? Болады, болады. Рамазан аға, сіздің әндеріңізді тыңдаған кезде енді нағыз қазақылықтың иісі аңқып тұрғанын дауысыңыздан сеземіз. Сіздің дауысыңызды естіген кезде қазақтың кең жазиралы дархан даласы, асқақтаған таулары көз алдымызға келеді. Осы өнер сапарларында жүрген кезде ән сүйер қауым өзіңізден қандай әндерді жиі сұрайды? Ел көпшіліктің күтетіні мына кейінгі замандағы Тұрсынжан Шапай ағамыздың әндері көпшілігі. Оның өзінде де мына тыңдармандар 3-4-ке бөлініп алған. Бір жерде Арманды сұрайды, бір концерттерде Дариға Дәуренді сұрайды, бір жерлерде Сәуле Ғұмырды сұрайды, тағы бір жерде Ай Сәулемді сұрап жатады. Көпшілігі енді Дариға Дәуренді айтпасаң кәдімгідей ренжиді, қолқа салады, сахнаға жаңа қолғат жазып айтып берсеңіз деп. Кешегі күні Көкшетауға барғанда оркестрменен осы Дариға Дәуренді 2 рет айтқызды маған. Ал енді халық әндерін сүйетін, халық композиторлардың әндерін сүйетін, кейінгі заман композиторларын талдап айтысатын орта бар. Оның ішінде жайған емес, әндерді айтып жатқанда оны нұсқалар, менен сұрайтын орта бар. Мысалы, әндерді Қалидың орындауында, болмаса Қосымжанның орындауындағы мақамдар, стильдері болмаса айту манералары. Бұл енді әнді әбден зерттеген тыңдарманның сұранысы ғой. Ондай сұраныс ақырын сахнаға қат жазып жаңағы неғанда біле қоямыз. Ішінде бір саналы керемет тыңдарман отырған. Сондықтан кейде ана сахнадағы айтайын деп тұрған әніңді кейде сол бағытқа қарай бұрып, арқа төсі болса арқа төсіндегі авторлардан, Жетісу болса Жетісу өңіріне қарай бұрып кетіп, осылай сахнада тұрып кәдімгі репертуарларды өзгертіп отырамыз. Рамазан аға, енді осы сұхбатты тамашалап отырған біздің көрермен сіздей әншінің әңгімесін тыңдап отырғаннан кейін ән күтетіні анық, ақиқат, бір әніңізді тарту етсеңіз. Мен енді мына Жетісу өңірінде өмір сүрген енді көптеген әндері шыққан болу керек заманында, бірақ бізге жеткен 1-2 әні бар. Қырбай сал дейтін үлкен композитор. Соның Ей қалқа дейтін бір әні бар еді. Көп насихаттала бермейтін авторларымыздың бірі, иә? Көп айтыла бермейді. Өзі сондай архивтің тарихын қойнауында қалып қойған әндердің бірі ғой. Содан айтып көрейін.
қарға ей қалқам, қуан қарғам, қуан қарға қонады ол дуалдарға ей. Келген адамға сыңнан кет алмайды ол, оқып қойған аузыңыды ол дуан бармай. Ақау тәттің ағып жаттың, сен алысқа кеткендей қайғы тартынмау. Ақау жирен жалын түйген, кезең жерден кез қылар құдай сүйгенде. Керекске жарайды асыл темірей. Дәуреніңнің барында ойна да көл, өте шығар бізден дол қайран өмірей. Ақау тәттің дағып жаттың, сен алысқа кеткенде қайғы тартынмау. Ақау жирен жалын түйген, кезең жерден кез қылар құдай сүйгенде. Ақау тәттің ағып жаттың, сен алысқа кеткен ол қайғы тартыме. Беу шіркін, бәрекелді аға, керемет ән екен. Көп рахмет. Рамазан аға, осы әнді сіз орындап отырған кезде мына домбыраңыз ерекше менің назарыма ілікті. Сіз біздің студиямызға талай мәрте келдіңіз ғой. Мына домбыраңызды мен бірінші рет көріп отырған сияқтымын. Е, бұл домбыра жақында Көкшетауға жеке концертімде алғаш рет сахнаға шықты. Бүгінгі осы хабарларыңызға алып келдім. Осы соңғы бір 2 ай 3 айдың ішінде қолымда жүрген жаңа домбыра. Бұлар енді кезінде анау Түркиядан қазақ еліне ата жұртына келіп үлкен еңбек етіп мынау қолынан жаңағы түйін түйген шебер Құрманбек дейтін азамат құрап жасаған екен кезінде. Сөйтіп енді өмірден өтіп кетіп мынан бет тақтайларын әлі жауып үлгермеген екен. Соны менің анау шебер досым бар, Әбдікерім деген. Сол Әбдікерім маған өтініш жасап, кейін мына бет тақтайын іздеп жүріп, қазір мынау АГУ-де оқу орнында Абай атындағы университетте үлкен мастерскойлары бар. Сонда Талғат деген бауырымызда мынаның сасына, ағашынан бет тақтайды таңдатып алып, сол жаңағы Әбдікерімге қайтадан жаптырып, оны менің тағы бір інім бар, Елжас деген. Соған мынаның енді қоңыр үнді, қоңыр дауысты домбыра болғаннан кейін қоңырлатып бояттып жөндетіп алдым. Қазіргі енді 8-8-8-ші неде тұр. Баритон дауыс, иә, баритон дауыстарға, баритон дауысты әншілерге өз дауысына қоңырлап келетін қоңыр домбыра. Сондықтан бүгін сол хабарларыңызға алғашқы келуі. Өткенде ғана біздің студиямызға осындай домбыра, ұлттық аспаптар жасайтын бір шебер азамат бауырыңыз қонаққа келіп еді. Сол кезде бір домбырасының құны қанша деп сұрағанда, енді ол бұл домбырамен салыстырғанда қарапайымдау, 300 мың теңге деп айтты. Мынаның құны бар ма? Енді мен көпшілігі сұрайды домбыраңыздың құны қандай деп. Менде домбырам құны жоқ. Бұны домбынандай сөйлеп тұрған домбыраны бір шектеуге болмайды, мынандай теңгемен тұрады деп өлшеу. Мұның енді үнінің өзі, мұның өзі жаңағы қоңыр баяғы заманның баяғы көне дыбыстарды мына әншілерге дем беріп тұрған қоңыр дауысты домбыра қолға көп түсе бермейді. Енді қолға түскеннен кейін мұның құны жоқ. Сіздің кіндік қаныңыз тамған жер Алматы облысы хан тәңірінің баурайы екені белгілі. Бүгінде енді Алматы шаһарының тұрғынысыз ғой. Осы орайда мынандай бір сұрақ туындайды. Сіз өзіңізді далалықпын деп санайсыз ба, әлде қалалықпын деп санайсыз ба? Мен ауылда туып өстім, балалық шағым ауылда өсті, жігіттік заманым ауылда болды. Менің әке шешем, үлкен аналарым, апаларымыз барлығы сол ауылда шығып өскен. Сондықтан қаншалықты осы қалаға келіп өмір сүріп, қаланың адамы, тұрғыны болғанмен де жан дүниеміз ауылда. Өйткені
ауылда үлкен сағыныш тартып тұрады. Ауылдағы балалық кездегі үлкен қызықты дүниелер, әрбір қырлары, әрбір суы, әрбір желі, әрбір шөбі шындайсын барғанда кейде көз алдына әкем елестейді. Атқа мініп сол қырғырда малын жайып, атқа мініп әңгіме дүкен құрып абыз ақсақалдармен қисайып жатқан жерлердің бәрі мен үшін үлкен сағыныш. Барған сайын аралайым. Onda kindik şişelerim turat avulda. Bargan sayın sol kindik şişelerimizge bargımız geled. Könügön saksakaldardı görgümüz geled. Yani kançalıkta aman esen jürgön bolsa. Sonduktan men kaladan gör avuldukmın dep esepteyim özüm. Avuldan adam köşken men adamdan avul köşpeyt deysi go. Rast. Ага, енді біздің осы сұхбатты көріп тамашалап отырған көрермен қауымға бір ақпарат болсын. Алдағы уақытта біраз гастрольдік сапарлар жоспарланған екен, қай өңірлерге атпасын барасыз? Адамның әлгі жоспары Алла біледі ғой, бірақ жоспарлап қойдық. Мысалы, Көкшетаудан биылғы жылға концертімнің тырнақалды концерті басталды. Жеке концерт беріп жатырмыз. Жеке концерттеріміз ұлт өкеміздің, иә. Енді Талдықорған менен Алла бұйырса барғымыз келіп отыр. Оның кейін мынау Ораздан кейін мамыр айында Қарағанды қаласына барсақ дейміз. Одан кейін Ақтөбе қаласына барсақ дейміз. Осы бір жылдың ішінде бір 6 облыста концерт. Жеке концерттерім менің. Біз сәттілік тілейміз өздеріңізге. Бүгін арнайы уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңіз үшін сізге көп рахмет аға. Рахмет, сіздерге де рахмет. Жақсы күнде жолығайық. Қымбатты көрермен, біз сіздердің назарларыңызға Рамазан Стамғазы ағамызбен болған сұхбатты ұсындық. Ұлттық арнадан алыстап кетпеңіздер.